Сәлем, достар! Тарихтың атасы деп саналатын Геродот ежелгі сақ тайпасы туралы. Олардың жерінде күміс аз, бірақ алтын мен мыс көп. Оларды қару жарақтарында пайдаланады деп жазып кеткен білеміз. Ия, байқағаныңыздай, бүгін металдар, нақты айтқанда қазақ жеріндегі металлургия тарихы жайында шолу жасаймыз. Ұлт тарихындағы елеулі оқиғалар, бетбұрыс кезеңдер мен тұлғалар, қоғамды өзгерткен жаңалықтар. Оларсыз бүгінгі өмірді елестету де түсіну де қиын. Таңдаулы тарих жобасының кезекті шығарылымы. Грек тарихшысы Геродот та, географ Страбон да сақ тайпасы дәуірінде металлургия өндірісінің жақсы дамығанын жазып кеткен. Геродот олардың найзасының ұшы, жебе және қылышы мыстан жасалған. Бас киімдері мен белдіктері ер тұрмандары алтынмен әшекеленген деп жазса, Страбон олар шайқас кезінде алтын белдік тағады, аттың ауыздығы мен ер тұрмандарын алтыннан жасайды деп суреттеген. Қос тарихшының бұл жазбасы кейіннен нақты дәлелденді. 1969 жылы археолог Кемел Ақшыф бастаған мамандар Есік қаласының маңынан алтын киімді адамның мүрдесін тапты. Ғылымға сенсация болып енген жаңалық жауынгердің киімінің 4000-ға жуық алтын әшекеймен безендірілуі еді. Оған қоса сақ қорғанынан күміс тостаған табылып, тостағанның түбінде 26 таңбадан тұратын көне жазу бедерленгені әлемді дүрсілкіндірді. Түркітанушы Алтай Аманжолов күміс тостағандағы жазуды «Аға саған бұл ошақ, бөтен жат елдің адамы тізеңді бүк, халықта азық түлік мол болғай» деп аударды. Алтын мен мыстан киім мен сауыт күмістен тостаған жасап, қолданысқа енгізген ұлы даланың ежелгі тұрғындары металлургияны ежелден ақ меңгеріп қолданғаны осыдан көрініп тұр. Сақтардан кейін оғыздар мен қыпшақтардың металл игеру дәстүрі қазақ халқына ұлы мұра ретінде жетіп жалғасын тапты. Айтпақшы, есіктен табылған алтын адамнан кейін еліміздің әр аумағында тағы да алтын киімді жауынгердің денесі, қару жарағы, бұйымдары табылды. Өкінішке қарай, көптеген қорымдардың тоналғаны, жәдігерлердің ұрланғаны анықталды. Ғұлама ғалым Әлкей Марғұланның еңбектерінде қазақ даласында ежелгі замандарда ұлы жібек жолына дейін мыс жолы деген керуен жолы болғаны айтылады. Бұл металлургияның кен өндірудің тарихы ерте кезден бастау алғанын білдіреді. Қорымдардан табылған жәдігерлер металдан бұйым жасау ежелден қолға алынып, тіпті тауарлық зат есебінде сыртқа экспортталған. Қаныш Сәтбаевтың есептеуі бойынша қола дәуірінің өзінде жезқазғаннан миллион тоннадай кен өндіріліп, одан 100 000 тоннадай мыс қорытылыпты. Одан бөлек ғалым Шығыс Қазақстанда нарын мен қолба кен орнында 1100 тонна қалайы өңделген дәлелдеген. Бүгінде қазақ жерінде орналасқан Атасу, Талдысай, Суықбұлақ, Қарқаралы, Шортанды бұлақ секілді тағы басқа да қоныстардан ежелгі кен орындары табылып отыр. Ғалымдар орталық Қазақстаннан табылған металл заттар ертедегі Андронов мәдениеті кезеңімен тұспа-тұс келетін дәлелдеді. Біздің заманымыздан бұрын 3000 жылдай көне тайпалар мыс өндіріп, қалайымен қосып, берік металл жасауды меңгерген. Мыс өндіру мен өңдеудің ең ежелгі орталықтарының бірі Қазақстанда Сарыарқаның кең байтақ даласында орналасқан. Айта кетейік, Дмитрий Менделеевтің периодтық кестесінде мыс өзінің негізгі химиялық қасиеттері бойынша 29-шы элемент. Дегенмен, егер оның маңыздылығы мен бүкіл адамзат үшін рөлін бағалайтын болсақ, ол әлбетте бірінші орынға шығар еді. Мыс табиғатта таза күйінде кездесетін әлемдегі ең көп таралған металл. Бұл адамдар кен өндіру, кеннен ажыратып алуды және одан аң аулау мен еңбек құралдарын жасауды үйренген алғашқы металлы болды. Мыс өндіру мен өңдеудің ең ежелгі орталықтарының бірі Қазақстанда Сарыарқаның кең байтақ даласында орналасқан. Ертеде темірден түйін түйген шеберлер, ұсталар этнографиялық тұрғыда қоғамнан оқшау отырды. Археолог Алексей Кукушкин ұсталар металл балқыту өнерін жабық жүргізгенін айтады. Оларға ерекше жағдай жасалып, мемлекет қорғауында болған.
Орталық Қазақстан аумағындағы Алат қонысы алғашқы металлургтер мекен саналады. Ол жерден археолог Сағындық Жауынбаев темір балқыту пешін тапты. Пеш ішінде металл салынған күйде табылған Алат қонысы көп деген шетелдік зерттеушілердің назарын аударды. Солардың бірі Жапон профессоры Ясуюки Мураками. Ол Алатқа жыл сайын осынау бірегей тарихи ескерткішті зерделеуге келеді. 19-шы ғасырда қазақ жерінің асты-үстін зерттеуге ресей ғалымдары бірінен соң бірі келе бастағаны белгілі. 1814 жылы Ұлытау өңіріне арнайы экспедиция келді. Олар кенді өлкені барлап, мыс рудаларын өздерімен бірге алып кетеді. 1847 жылы орыс көпесі Никон Ушаков Жезқазған кенін ресми тіркеуден өткізіп алады. 1904 жылы ол жерді ағылшындар иеленеді. Мыстың ең сапалы кесектері түйеге артылып, Жезқазғаннан Жосалыға жеткізілді. Жосалы станциясынан Орынбор, Ташкент темір жолы өтетін. Осы магистраль арқылы Европаға жөнелтілген. Ағылшындар Қарсақпай жеріне кен байыту фабрикасын салуды жоспарлайды және Жосалы станциясына Жезқазғанға дейін темір жол тартпақ болады. Олар жылжымалы рельстерді жалғап отырып, 2 жыл 11 ай ішінде темір жолды Қарсақбайға жеткізеді. Бірақ ол кезде Ресейде қазан төңкерісі басталып, ағылшын байларының жоспары іске аспай қалады. Совет үкіметі ағылшындар негізін салған мыс өндірісін аяққа тұрғызу үшін біраз уақыт жұмсайды. Ақыры 1928 жылдың 19 қазанында Қарсақбайда алғашқы мыс өндіріп алынды. Бұл Қазақстандағы тұңғыш кәсіпорын еді. Сол айтулы оқиғадан 2 жыл бұрын, яғни 1926 жылы Қаныш Сәтбаев геологиялық барлау жасап, Жезқазған аймағындағы кен орнының ауқымын анықтаған болатын. Қарсақбай мыс сауытының одан арғы тағдыры жалпы Жезқазған мыс кеніші жас ғалым Қаныш Имантайұлы Сәтбаевтың өмірімен тығыз байланысады. Ол кезде Қаныш Имантайұлы Ұлытау өңірінің әр тасы мен тауын түгел аралап, егжей-тегжейлі танысып шыққан болатын. Сәтбаев өз-өзіне сенімді болғаны соншалық, ол Жезқазған ауданын дамыту мәселесін 5 жылдықтың басты жоспарына енгізуді ұсынады. Жас ғалымның пайымынша, Жезқазған жеріндегі кен байлықтары бір ғана Қарсақбай зауыт арқылы игеру жеткіліксіз. Бұл жерге темір жол тартып, су қоймасын салып, кешенді комбинат тұрғызу керек, дейді ол. Мәскеуге барып, КСРО ауыр өнеркәсіп халық комиссары Григорий Орджоникидзенің қабылдауына кіріп, мән-жайды баяндайды. Ақыры 1936 жылы 25 наурызда Жезқазған мыс балқыту комбинатын темір жол мен су қоймасын салу туралы бұйрық шығады. Жобаны жүргізуге 500 000 000 рубль бөлінеді. Бұл мидай жазық Жезқазған даласына алғаш рет жаңа заманауи қала құрылысын бастауға негіз болады. Ал оның басы қасында сөз жоқ Қаныш Сәтбаев тұрды. 30-шы жылдардың соңында Балқаш мыс балқыту зауыты өз жұмысын бастайды. Содан кейін алғашқы үлкен көлемде тазартылған және анодты мыс алынды. 40-шы жылдарда Жезқазған комбинатының бірінші кезегі іске қосылып, жаңа шахталар, мыс балқыту зауыты және байыту фабрикалары жұмыс істей бастады. Құрылысшылар мен шахтерлердің жұмысшы кентінің орнында Қазақстанның жаңа қаласы Жезқазған пайда болады. Как символ отсталости царской России стоят эти старые шахты, принадлежавшие некогда английским компаниям. А рядом с ними раскинулся социалистический город Джезказган, центр цветной металлургии Казахстана. Соғыс жылдары Қазақстан металлургиясы маңызды рөл атқарды. Вольфрам, қорғасын, мырыш, ферроқорытпа өндірісі қарқын алды. Теміртауда Қазақ металлургия зауыты жедел салынып, іске қосылды. Кәсіпорын 1944 жылы болат өнімдерін шығара бастады. Республика өнеркәсібі оның ішінде металлургиясы үшін 1965-75 жылдары одан әрі қарай өрлеу кезеңі болды.
Еңбек өнімділігі солтүстік Жезқазған карьерінде 30-5%, Қоңыратта 30% және Қарағайлыда 54% артты. 1970 жылдан бастап республиканың темір рудасы өнеркәсібі едәуір өсті. Бұл уақыттың ішінде темір рудасының өнімі 1,4 есе өсті. КСРО-да шығарылатын концентраттың 1/10 жентектің 1/4 Қазақстанда өндірілді. Ел тәуелсіздігінің алғашқы кезеңінде өндіріс көлемі күрт азайып кетті. Нарықтық экономиканың қатал талаптарына бейімделе алмаған ірілі-ұсақты кәсіпорындар жабыла бастады. 1993-94 жылдары өнеркәсіптегі табыс 38%-ға құлдырады. Экономика 2000-ші жылдардан бастап өрлеу жолына түсті. 2002 жылғы мәлімет бойынша өнеркәсіп өнімінің жалпы көлемінде түсті. Металлургияның үлесі 11%, әлем бойынша мыс өндірудегі үлесі 2,3% болды. Бүгінде Қазақстанда өндірілген түсті металдар дүние жүзінің 30-дан астам еліне экспортталады. Бұл мемлекеттің айтарлықтай индустриялық әлеуетін көрсетеді. Қазақстан хромит қоры бойынша әлемде 2-ші орында, оның жалпы қоры 230 миллион тоннаны құрайды. Марганецтің болжамдық қоры 850-900 миллион тонна, ал мыстың қоры 10 миллион тоннадан асады. Қорғасын мен мырыштың да кен орындары жеткілікті. Сондай-ақ Қазақ еліне алтын қоры бойынша да әлем елдерінің ондығына кіріп, оны өндіруден 3-ші орынды иеленеді. Республика аумағында 200-дей алтын кен орны бар. Еліміздің минералдық шикізат базасының қазіргі жағдайы бойынша алтынның баланстық қоры 2316 5 тонна, күмістің баланстық қоры 43122 тонна, оның 79.6% пайдаланылады, 20.2% барлануда, 0.2% лицензияланбаған. Ал қара металлургия ішіндегі аса қажеттісі темірдің геологиялық қоры 17 миллиард тонна екені анықталып отыр. Сарыбай, Соколов, Қашар, Әйет, Лисаков секілді ірі кен орындарында темір қорының 93% орналасқан. Үкімет биыл өңдеу өнеркәсібін дамыту үшін заңнаманы жетілдіріп, әкімшілік кедергілерді азайту жөнінде шаралар қабылдады. Машина жасау, мұнай химия, металдарды терең өңдеу және автомобиль жасау сияқты келешегі бар салаларға ерекше назар аударылады. Заңнамадағы өзгерістердің арқасында өңдеу өнеркәсібі кәсіпорындары мен ірі тау-кен өндірісі компаниялары бастапқы алюминий мен мыс шикізатын ішкі қайта өңдеуді қамтамасыз ететін 25 келісімге қол қойды. Мәселен, 23-ші жылы алюминий өңдеу көлемі 51 мың тоннаны құрады. Бұл 2022 жылмен салыстырғанда 20%-ға және 2021 жылмен салыстырғанда 70%-ға артық. 2024 жылы қайта өңдеуді 72 мың тоннаға дейін жеткізу жоспарланып отыр. Абай облысында жаңа мыс балқыту зауытының жобасы жүзеге асырылуда. Ірі кәсіпорынды іске қосу шеңберінде 2029 жылға дейін мыс өндіру көлемін 450 мыңнан 750 мың тоннаға дейін ұлғайту жоспарланған. Қазақстанда вольфрам, молибден, қалайымен ұсынылған сирек металдардың шикізат базасы бар. Тантал, ниоби, сирек кездесетін жерлер, бирилли, ванадийдің жеке минералды шикізат базасын құру перспективалары бар. Өнеркәсіпте сирек кездесетін металдар аралас түрінде де қолданылады. Сонымен жеке негізінен металл оксидтері қолданылады. Сирек металдарға жекелей тоқталатын болсақ, Қазақстан жер қойнауында вольфрамның әлемдік қорының жартысы жатыр. Молибден қоры бойынша Қазақстан әлемде 4-ші және Азия елдері арасында 1-ші орында. Қазақстанның кен орындарында бұрынғы одақтың мемлекеттік балансында ескерілген молибденнің 30%-дан астам бар. Дегенмен зерттеуші ғалымдар Қазақстанда 5 мыңнан астам барланбаған кен орны барын айтады. Қаражат көзі табылса, әлемдік нарыққа қажет пайдалы қазбаның бірнеше түрін игеруге мүмкіндік туады.
Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 19 қаңтарда Италияға ресми сапарында бизнес қоғамдастық өкілдерімен кездесіп, шетелдік компанияларды осы бағытта ынтымақтастық орнатуға шақырған болатын. Бүгінде біз Еуропа одағына мүше елдердің экономикасына қажетті ең маңызды 34 шикізаттың 19 түрін өндіреміз. Қажетті инвестиция болса, кобальт, вольфрам, литий сияқты пайдалы қазбалардың 9 түрін игеруге болады, деді Тоқаев. Қазір күні Қазақ геофизик компаниясының геофизиктері геологиялық барлау жұмыстарының толық циклін жүргізеді. Олар осы мақсат жолында озық технология мен жабдықтарды қолданады. Бұл пайдалы қазбалар мен кен орындарын іздестіруге және барлауға мүмкіндік береді. Соңғы жылдары әлем нарығында бағалы металдарға сұраныс еселеп артып келеді. Сарапшылардың болжауынша, алдағы 2-3 жылдың ішінде дүниежүзінде литий элементіне деген қажеттілік екі есе көбейсе, кобальт 70%-ға қымбаттауы мүмкін. Сол себептен де бағалы металдарға қазірдің өзінде жаңа заманның мұнайы, екінші алтын деген атау беріліп, айдар тағылып отыр. Ашық дерек көздерінде осми 187 элементінің 1 грамының биржадағы құны 10 мың доллардан басталады. Калифорния металының бағасы одан да қымбат. 1 грамм изотоп 4 миллион доллар шамасында деп жазылып жүр. Яғни келешекте мұнайдың орнын басар металдардың әлеуетті нарығы айқындалып та қалғандай. Мемлекет басшысы былтыр халыққа жолдауында сирек кездесетін осынау қазба байлықты игеруге басым бағыт беріп, үкіметке 2026 жылға қарай зерттелетін аумақты 2,2 миллион шаршы шақырымға дейін ұлғайту жөнінде міндеттер қойды. Геологиялық барлау жұмысын кеңейту, өндіріс көлемін арттырып қана қоймай, жаңа жұмыс орындарын құру экономиканың дамуына айтарлықтай ықпал етеді деп күтіліп отыр. Техника ғылымдарының докторы, академик Марат Бітімбаевтың айтуынша, сирек металдар термині 20-шы ғасырдың 20-шы жылдарында пайда болған. Жалпы бағалы металдарды сирек металдар және сирек жер металдары деп екіге бөліп қарастырады. Шетелде сирек металдарды аз таралған металдар деп те атайды. Себебі олардың дені сирек кездеседі, әрі көбінесе жер қыртысында шашыраңқы орналасқан. Сондықтан оны шикізаттан бөліп алу, таза күйінде алудың өзіндік технологиялық қиындықтары бар, дейді ғалым. Өнеркәсіп және құрылыс министрінің геология комитеті ұсынған ақпаратқа сай, Қазақстанда дәл қазіргі сәтте мемлекеттік есепте сирек жер металдары орналасқан 15 кен орны анықталған. Түркістан, Қостанай, Маңғыстау және Шығыс Қазақстан облыстарындағы бұл учаскелерде бүгінде барлау іздестіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Дегенмен бұл нақты көрсеткіш емес. Себебі кен орындарындағы үйінділердегі металдар құрамы мен өзге пайдалы қазбалардан ілеспе жолмен алынатын сирек металдар көлемінің есебі толық түгенделген жоқ. Геологтар литий мен өзге де сирек элементтердің едәуір қорлары орталық және оңтүстік Қазақстанның байыту фабрикалары мен кен орындарының және Шығыс Қазақстанның сирек кездесетін металл кен орындарының үйінділері мен үйінді құрамында шоғырланғанын айтып отыр. Қорыта айтқанда, сирек кездесетін металл өңдеу ісіндегі оң шешімдер мен қазба байлықты игеру жолындағы бақылауды қазіргіден де күшейту қажет. Одан бөлек, ілеспе жолмен шығарылған кен орындарындағы үйінділердегі пайдалы қазбаларды игеру ісін мықтап қолға алынса, игі болары сөзсіз. Ашық аспан астындағы тау болып үйілген топырақтың құнын зерделеу ісіне ғалымдарымыз кірісіп те жатыр. Тек ғалымдардың жұмысын қолдау басты міндет болғалы тұр. Ол әрине уақыт еншісіндегі жұмыстар. Осы тарихи эстафетаның үздіксіз жұмыс істеуінің маңызды кепілі осы саладағы қызметкерлердің өзінің жұмысына, кәсіби міндеті мен жанқиярлық еңбегіне деген адалдығында жатса керек. Мінекей достар, қазақ жеріндегі металлургия өндірісінің қысқаша тарихы, бүгіні мүмкіндігі туралы мәлімет осындай. Сіздермен бірге металл өндірудің алғашқы кезеңіндегі елеулі оқиғалармен Қазақстан қоғамын өзгерткен жаңалықтарды еске түсірдік, тұлғалар жайында білдік,
Қазақстан тарихы порталының таңдаулы тарих жобасының алдағы шығарылымында да айтарымыз көп, қызықты әрі мазмұнды мәліметтерді қарай жүріңіздер. Себебі өткенді білмей, болашақты бағамдау да оңайға түспесі белгілі. Арнамызға жазылып, төмендегі қоңырауды басып қойыңыз. Келесі шығарылымда кездескенше.